Қазақстандағы балаларға қатысты зорлық-зомбылықтың алдын алу. Осында айдармен Түркістанда алқалы мәжіліс болып өтті. Дөңгелек үстел жиынынан еліміздің ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі және бала құқықтары жөніндегі уәкілі Динара Закиева арнайы қатысты. Кәмелет жасқа толмаған жасөспірімдердің құқығын қорғау қазіргі күннің өзекті мәселесі. Осыны ескергендер қоғамда жасөспірімнің жазықсыздан жапа шегіп зорлық-зомбылықтың құрбаны болмау үшін профилактикалық іс-шараларды қатаң қадағалауға көшті. Өздеріңізге белгілі, өңірімізде 1000-ға жуық мектептерімізде 515 мыңнан астам балаларымыз, оқушыларымыз бар. 1300-ден астам балабақшаларда 660 мыңға жуық бүлдіршіндеріміз бар. Арна есепке алу органдарының ресми дерегіне сәйкес 2022 жылы балаларға қатысты 209 қылмыс жасалған, 2021 жылмен салыстырғанда 21-ге азайған. Ал 2023 жылдың 7 айында 139 қылмыс орын алып отыр. Осы бағытта балалардың құқықтарын қорғау мен олардың қауіпсіздігін және отбасылық құндылықтарды нығайту, тұрмыстық зорлық-зомбылықты профилактикалау үнемі назарымызда. Басқосуда ведомство басшысы бала құқығын қорғайтын жұмыстарды егжей-тегжейлі талқылады. Әуелі азаматтық сектор жауапты мемлекеттік органдармен бірлесіп жедел іс-қимыл жасау қажет. Ақпарат және қоғамдық даму министрі Дархан Қыдырәлі өз сөзінде балаларға көрсетілетін зорлық-зомбылықтың алдын алу, азаматтық белсенділер, мемлекеттік органдар бақ өкілдерімен бірлесіп қоғамда балаларды қорғауға бағытталған мінез-құлықты әдеп нормаларын және құндылықтар жүйесін қалыптастыру туралы баяндады. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының 22 жылға мәліметі бойынша әрбір 5-ші әйел мен әр 13-ші ер адам балалық шағында жыныстық зорлық-зомбылыққа ұшырайды екен. Ал Қазақстандағы статистикаға келетін болсақ, 22 жылы елімізде 16 жасқа толмаған балалармен жыныстық қатынасқа түсу немесе оған мәжбүрлеу жас балаларды азғындыққа салу фактісі бойынша 383 қылмыстық іс қозғалса, биылғы 6 айдың ішінде 252 қылмыс тіркелген екен. Статистиканың артып келе жатқанын байқап отырсыздар. Қолда бар ақпаратқа сүйенсек, елімізде кәмелетке толмағандарға жыныстық тиіспеушілікке қарсы қылмыс үшін жазасын өтеген 374 адам ресми тіркелген. Ішкі істер министрлігінің мәліметі бойынша кеңірек өздері айта жатар. Министр еліміздің түкпір-түкпірінде отбасын қолдау орталықтарының тиімділігін арттыру маңыздылық жөнінде де тоқталып өтті. Ал бала құқықтары жөніндегі уәкіл Динара Закиеваның айтуынша, соңғы уақытта қоғамның назарын аударып, ата-аналар қауымын толғандырған өзекті мәселенің бірі балаларға қатысты зорлық-зомбылық фактілерінің көбеюі. Отбасыларға көмек көрсететін, қиын жағдайдан шығаратын инфрақұрылымды құру бойынша 151 ауданда отбасын қолдау орталығы ашылады. Мысалы, Түркістан облысында 16 ауданда ашылатын болады. Бұл орталықтардың маңызы өте зор, себебі бұл орталықтарда әлеуметтік психологиялық құқықтық көмек көрсетіледі. Үшіншіден, қиын жағдайға тап болған, зорлық-зомбылыққа ұшыраған балаларды, әйелдерді анықтау үшін барлық өңірлерде жедел әрекет ету топтар құрылды. Әр топта учаскелік полиция инспекторлары мен басқа басқармаларының өкілдері бар. Жиынға қатысушылар отбасы институтын нығайту, балалардың қауіпсіздігі мен өмірі, ата-ана мен айналасындағы адамдардың жауапкершілік жайында сөз сөйлеп пікір алмасты. Шараның соңында ведомстволар арасындағы іс-қимылды жүйелі қылу мақсатында бірқатар нақты шараларды көздей отырып ұсынымдар қабылданды. Түркістаннан Құснат Қалмырзағызы, Талғат Елеубеков, Алмастана Бегұлы, жаңалықтар.